Сәлем достар, баршаңызға арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге кез келген қонақтың көңілінен шығатын, дәмі деген тілі үйретін, мерекелік кез келген дастарханның көркін ашатын Опипай тортын бірге дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Видеомды толықтай соңына дейін қарамас бұрын арнама жазылып, жанындағы қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Сол уақытта менің салған әрбір видеоларым сіздерге алғашқылардың бірі болып көрінетін болады. Енді ең алдыменен тортымызды пісіру үшін қажетті заттарымызды дайындап алдым. Толық рецепті описание бөліміне қалдырып кетемін. Құрғақ заттарымызды алдын ала дайындап қоямыз. Какаомызды, қопсытқышымызды, ұнымызды алып, араластырып, бір шетке қалдырып қоямыз. Келесі кезекте сары майымыздың үстінен шоколадымызды алып, су моншасында ертіп алатын боламыз. Міне дайын болды осыменен шоколадымыз. Енді құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқамызды жарып саламыз. Үстінен шым-шым ғана тұзымызды салып, миксердің жай жылдамдығынан бастап араластыратын боламыз. Енді алдын ала дайындап қойған қантымызды аз-аздан сала отырып, ағарғанша араластырамыз. Міне жұмыртқалы массамыз дәл осындай болып, екі есе ұлғаятын болады. Енді алдын ала дайындап қойған шоколадты ерітіндімізді жұмыртқалы массамызға аз-аздан қоса отырып миксерлейтін боламыз. Шоколадтарымыз қатты, ыстық болмауы керек. Міне осындай болып шығады массамыз. Енді құрғақ қоспаларымызды електен аз-аздан қоса отырып, осылай лопатканың көмегіменен төменнен жоғары қарай қозғап араластыратын боламыз. Сол кезде әрбір пісірген корждарыңыздың арасы көтеріліп, әрі жұмсақ болып пісетін болады. Міне массамыз дайын болды. Енді пергамент қағазын дайындап аламыз. Мен осындай форма пайдаландым. Диаметрі 24 дециметр болу керек. Дәл осындай етіп, дөңгелекше етіп сызып, келесі бетін аударып, 4 қағазымызды да дайындап алдым. Және барлығына бірдей етіп бөліп құйып шықтым массамызды. Енді қасықтың көмегіменен дөңгелек шеңбердің ішіне шетіне дейін жеткізіп жайып шығатын боламыз. Осы уақытта духовкаларыңызды қыздырып қоясыздар. Қызып тұрған духовкада 190-200 градуста 8 минут 10 минуттан әрбір корждарымызды пісіріп алатын боламыз. Міне барлық корждарымызды дайындап алдым. Артық жерлерін кесіп алып тастадым. Енді арасына жағатын кремін дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қоюлатылған сүт, яғни сливки, қант ұнтағы, творожный сыр және маскарпоне қажет болады. Творожный сыр менен қант ұнтағын араластырып, бір келкі масса жасап алатын боламыз. Міне дәл осындай болып шығады. Формасын өте жақсы ұстайды. Үстінен енді сливкиімізді құямыз. Сливкиді алдын ала пайдаланбас бұрын 6-7 сағат холодильникте тұрғаны жақсы. Көп араластырудың қажеті жоқ. Сливкиіміз іріп кетуі мүмкін көп араластырсақ. Міне дәл осындай болып шығады. Формасын өте жақсы ұстайды. Енді шариктерді шығаратын Опипайдың арнайы насадка пайдаланамыз. Және осылай
кремдерімізді қалташаларға құйып дайындап алатын боламыз. Насатканың номері менде 808. Енді корждарымызды біртіндеп жинайтын боламыз. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, дәл осылай шариктерді айналдырып шығарып аламыз. Бір жасап алсаңыздар, қолдарыңыз үйреніп қалады. Барлығынан осылай әп-әдемі қылып жасап шығатын боласыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, достар. Үйде пісірсеңіздер, таза, табиғи, балалар жегенге де өте дәмді болып шығады. Арасына да толтырып кремдерімізді жағып шығамыз. Келесі коржымызды қойып шығамыз. Барлығын міне осылай дайындап қойып шығатын боламыз. Міне корждарымызды жинап алдық. Енді қалған кремімізді бетіне жұқалап жағып, дайын болған тортымызды 4-5 сағатқа, кемінде 3 сағатқа холодильникке жіберетін боламыз. Сол уақытта кремдері жақсы сіңіп шығады. Енді тортымыздың бетіне шоколадты ганаш дайындайтын боламыз. Ол үшін сары майымыз бен шоколадымызды алып, су моншасында немесе микроволновкада осылай ертіп аламыз. Міне холодильникте 3-4 сағат тұрған тортымызды алып, бетінен шоколадымызды құйып шығамыз. Барлық жеріне жеткізіп жайып шығамыз. Шоколадымыз тортымызға одан сайын әдемі дәм беретін болады. Енді холодильникке дайын болған тортымызды шоколады қатқанша 10 минуттай салып алатын боламыз. Тортымыздың бетін өз фантазияларыңызға қарай әртүрлі етіп әсемдей бересіздер. Мен апельсин менен малинаны пайдаландым. Осыменен тортымыз дайын. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сіздерге де ас болсын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Келесі кездескенше.